Қостанай облысының Рудный қаласында биыл екі тұрғын үй салынып, 60 көпбалалы отбасы жаңа пәтерлерге қоныстануы тиіс еді. Наурыз айында қала әкімінің орынбасары біздің тілшілерімізге осылай деп сұхбат берген. Алайда екі үйдің тек біреуі желтоқсан айында әупірімдеп зорға салынып болды. Соған сәйкес атқамінерлер айтқандай 60 емес 30 отбасыға ғана пәтер бұйырды. Дәуренбек Әбдібек тарқатады. Төбелерден су ағады мында. Жаман болып кетеді. Жыл сайын істеген ремонт талағы кетеді. Жаңа үйлердің салынуын асыға күткендердің бірі Гүлзия Кәкенова. Ол жеті баланың анасы. Ескі үйдегі екі бөлмелі пәтерді 12 жыл бұрын 100 мың теңгеге сатып алған. Жаңасын алуға жағдайы келмеді. 3 жыл бұрын кезекке тұрды. Қала басшылары биыл салынатын екі көп қабатты үйдің бірінен қыс түскенше жаңа пәтер аласың деп қуантып та қойған. Олар жаңағы ширектің ішінде 60-ның ішінде бар. Ол енді міндетті түрде октябрь, ноябрь айларында қоныс пәтеріне ие болады деп сенім білдіремін. Жаңа нысанның құрылысы желтоқсанда аяқталды. Бірақ шенділер айтқандай 60 пәтерлік екі үй емес, 50 пәтерлік бір үй ғана салынып пайдалануға берілді. Соның 30 пәтеріне көпбалалы отбасылар қоныстаныпты. Бірақ Гүлзияға бұл жерден баспана бұйырмады. Барған кезде маған айтты, сіз пенсионеріңіз жоқ. Сізге бір жыл берілмейді деп сөйтеді. 29-шы очередьте тұрсыз, очередіңіз келген жоқ деп тағы да солай деп айтты. Гүлзия Кәкеноваға қарашаға дейін жаңа пәтер беріледі деген әкімнің орынбасарын орнынан таптық. Уәденің неге орындалмағанын сұрадық. Осы жылда пәтер алады дегеніміз, біздің пәтерлер 60 пәтерлер үйлер болатын, бірақ оның шаршылары сәйкес келмеген. Сондықтан біз проектілік құжатымаға өзгерістер енгізіп, 50 пәтерлі үй салып, бірақ оның бөлмелерін үлкен қылып келтірдік. Яғни көктемгі жоспар құбылып, күзге жетпей бұзылып, берілетін баспананың саны екі есе азайған. Әкім орынбасарының айтуынша, алдағы жылы мемлекеттік бағдарламамен тағы екі үй салынбақшы. Сол нысандардан Гүзияның отбасына да баспана бұйыруы тиіс. Қазір Рудный қаласы бойынша 160 көпбалалы отбасы кезекте тұр. Оларды толық баспанамен қамту үшін барлығы 11 көпқабатты тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.